Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші студия бағдарламасы. Тізгінде мен Бейбіт Нұрмұханов. Қазақстан халқының 90%-ға жуығы интернетті пайдаланады. Бұл Орталық Азия елдері арасында ең жоғары көрсеткіш. Осы ретте сапалы интернетпен қамту айрықша маңызға ие. Аталған бағыт бойынша Қостанай облысында да көптеген жұмыстар атқарылып келеді. Нақты қандай жұмыстар жүріп жатыр, халық игілігін көруде ме? Су тасқынынан кейін ауылдық жердегі интернеттің әл-ауқаты қандай? Осы және де өзге де сұрақтар төңірегінде сұхбат құратын боламыз. Студия қонағы Қостанай облысы ақпараттандыру мемлекеттік қызметтер және архивтер басқармасының басы Азамат Қашшиев. Азамат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Алғашқы сұрақты осы облыс көлемінде сіздердің сіз басқаратын сала бойынша атқарылып жатқан жұмыстар дегеннен бастасақ. Біздің ақпараттандыру, біз облыс әкімдігінің ақпараттандыру басқармасы боламыз. Жаңағы ұялы байланыс, интернеттің бағыты бойынша жұмысты үйлестіреміз. Облыс бойынша бұл бағытта біз үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Былтырлары өздерің білесіздер, екі ірі телеком операторларымен біз меморандумға қол қойдық. Ол бірінші үлкен ірі телеком оператор, Қазақ телеком акционерлік қоғамы. Сол акционерлік қоғаммен біз меморандумға отырдық. Яғни биыл қалалар, жаңағы ману қалалары, Арқалық қаласы, Рудный, Қостанай қалаларында жаңағы талшықты үйлерді талшықты оптикаға өткізу бойынша сол бағытта меморандумға отырдық. Сонымен қатар бұл акционерлік қоғамның екі орысша айтады ғой, дочерний компаниялары бар, ол теле екі мен кесел компанияларымен бірге. Сол бағыт бойынша да мысалы қалаларда және аудан орталықтарында ұялы байланыстың сапасын арттыру бойынша. Екінші ірі телеком операторы ол Билайн Қазақстан компаниясы. Ол бұл ұялы байланыс операторымен біз қандай келісімге келдік? Ол біріншіден біз облыс бойынша антенна діңгекті құрылыстарды саламыз. Ал бұл оператор конкурс арқылы өту арқылы конкурс арқылы біз арендаға береміз. Конкурс өтіп, конкурс арқылы өтіп жаңағы сол антенна діңгекті құрылыстарға жаңағы өз базалық станцияларын орнатады. Жалпы мына сіздердің ақпараттандыру саласының экономикалық үлеске облысқа тигізетін пайдасы, соған тоқталыңызшы. Енді былай айтқанда біздің ақпараттандыру басқармасы мына интернет пен байланыс саласы бойынша үлестірме және IT саласы бойынша да біраз жұмыстар атқарып келеміз. Жақын арада мынау тамыз кеңесінде өткізілді. Тамыз кеңесінде біз жаңағы білім басқармасына да өзіміздің спикерлерді алып келдік. Жаңағы сонымен қатар мынау цифрлық даму министрлігінен жаңадан құрылған жасанды интеллект комитетінің орынбасары, төрағасының орынбасары келді. Ол да кісі өзінің жасанды интеллект бойынша бұл бағытта қандай жұмыстар жүргізіп жатыр, сол тамыз кеңесінде айтылған болады. Сол жаңа IT саланы дамыту, IT саласын үйлестіру бойынша бұл бағытта да біз үлкен жұмыстар атқарып жатырмыз. Ол үлкен өзекті мәселе, оны ары қарай тоқталып өтсек айта жатармын. Жалпы өзіңіз жаңа үлкен мәселе екенін айтып қалдыңыз, осының бір қатар парасына тоқталсаңыз. Интернет жөнінде IT технология бар, жаңа тамыз кеңесінде өткен мәселелер бар. Интернеттің жағдайын айтатын болсақ, яғни біздің облыста 501 елді мекен бар. Сол 501 елді мекеннің 492 елді мекеннің ауылдық статусы бар, жаңа ауылдық елді мекен. Сол 492 ауылдық елді мекеннің 331 ауылында біз жаңағы анализ өткіздік. 331 ауылында және 67%-ында интернеттің сапасы өте жақсы, ұялы байланыстың сапасы жақсы. Ол стандарт 4G дейді ғой, стандарт 4G бар жаңағы ұялы байланыстың 4G. Ал 161 ауылында ол 33%. 161 ауылында интернеттің ұялы байланыстың сапасы өте төмен. Ол стандарт бойынша 2G және 3G.
сол жанағы кеңістікті жою үшін біз мен жаңа айтып өттім. Біз былтырлары осы ЕКР телеком операторлармен бірігіп үлкен меморандумға шарт жасастық. Енді сол бағыт бойынша біз әр жыл сайын биыл 50 антенна, келесі жыл 50 антенна 2025 жылы және 2026 жылы 61 антенна саламыз. Сонда 2026 жылдың соңына дейін жаңағы бүкіл ауылдық елді мекендерде облыс әкімінің тапсырмасы бойынша бүкіл ауылдық елді мекендерде ұялы байланыстың сапасы жоғарылайды. 4G болады. Сондықтан міне биыл біз 742 миллион бөлінді қазіргі таңда. 50 антенна діңгектің құрылысының жобалық сметасы бар, құжаттамасы бар, ПСД дейді ғой, ПСД-сі бар. Сол 50 антеннаның 39 ауылында қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. 39 ауылды 11 мердігер салып отыр. Енді біз өзіміздің облыстағы мердігерлерді шақырғанбыз, енді конкурс қой, конкурс бойынша да олар, бірақ өкінішке орай 11 мердігердің 3-ші ғана біздің облыстыкі, қалғандар енді басқа облыстардан келген мердігерлер. Енді қандай ауылдық елді мекендерді айтып өтейін, енді эфирде болғасын. Ол мысалы Қамысты ауданындағы Дружба, Дружба, Орқаш ауылдары. Әр жыл сайын шағым түседі сол ауылдардан. Өйткені ондағы ауылда интернет сапасы өте төмен. Дружбада қазір фундамент құйылды. Келесі жетіде 2-7-ден кейін жаңағы металл конструкциясын орната бастайды. Орқаш ауылында, онда да фундамент құйылды. Келесі жетіден бастап металл конструкциясы орнатыла бастайды. Бұл Қамысты ауданы бойынша. Енді бері қарай енді Таран ауданы. Таран ауылында Апановка, Ақсуат деген ауылдар бар. Набережный, Нагорный деген ауылдар бар. Енді Апановка мен Ақсуатты жұмыстар жүргізіп жатыр. Апановка фундамент құйылды. Оғанда да осы жақын арада конструкциясы орнатылады, металл конструкциясы. Ал Ақсуатта жаңаған жер жұмыстар ғана жүргізіп жатыр. Қатлаған қазылды. Оғанда келешетте фундамент құяды деп мердігер уәде беріп отыр. Бері қарай енді келсек, Қарабалық ауданында Ворошиловская, Гурьяновская деген екі ауыл бар. Онда да жыл сайын шағымдар түседі. Ұялы байланыстың сапасы төмен бұл ауылдарда. Енді Ұзынкөл ауданында Белоглинка, Варваровка. Білесіздер, әрбір облыстық кездесуде, халықпен кездесуде облыс әкімі барған сайын Варваровка ауылының тұрғындары әр жыл сайын көктем болсын, күз болсын осы мәселені көтереді, байланыстың сапасын көтереді. Варваровкадағы Варваровка Белоглинкада екі ауылды мердігер анықталды. Онда да 24 метрлік антенна салынады. Меңдіқара ауданында Первомайск ауылында орнатылған Билайн орнатты. Ал мынау Меңдіқара ауданында Лесной деген ауылы бар. Онда да ол орман массивінде болғандықтан онда да сапалы интернеттің сапасы төмен, онда да антенна салынайын деп отыр 24 метрлік. Енді бері қарай қозғалсақ, енді оңтүстікке жаққа Науырзым ауданында, Әуликөл ауданында Новоселовка деген ауыл бар. Онда да 24 метрлік антенна саламыз деп отыр, ол біздің жергілікті мердігер. Науырзым ауданында Мереке деген ауылы. Енді Мереке ауылында бұрыннан бері халық сұрап отыр ұялы байланысты. Онда да Мерекенің өзінде де Мереке жетпей тұрып аралық станцияны салайын деп отырмыз. Екі антенна саламыз Мерекеде. Ары қарай енді өтсек Қарасу ауданы. Қарасу ауылында енді сапасы төмен ауылдар бар. Ол Жансыпай, сосын Айдарлы, Павловская, Железнодорожная деген ауылдар бар. Заря, Ушакова, мүлдем интернет жоқ.
Онда да антенна салайын деп отырмыз. Енді мынау Ушаковадан басқа, Ушакова жана ғана ол 100 метр, 75 метрлік антенна салынады, онда жана ғана ПСД шықты, оған қадыр ақша сұрап отырмыз, облыстық бюджеттен. Онда жана ғана конкурс ойнатылады. Ал мынау Заря, Жанспай, Павловск, Айдарлы, Железнодорожный дегенде, онда мердігер анықталды, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мен ойымша осы 42-тің басында онда салынып бітет антенналар. Арғарай енді өтсек, біздің оңтүстік өңірінде Амангелді ауданында, Қарынсалды мен Горняк ауылдарында, онда да мүлдем интернет жоқ. Былтырларымын парламент депутаттары келгенде, біз былтырлары барғанбыз, 22-ші жылы бардық, 23-ші жылы бардық депутаттармен. Онда да халық бұрыннан сұрап отыр, Қарынсалдымен. Онда да Қарынсалдыға 24 метрлік антенна, ал Горняққа 30 метрлік антенна салатын боламыз. Енді бері қарай қозғалсақ, арқалық өңірінде су басып кеткен екідің ауылы. Екідің бар, жаңа қала, молодежный, үш ауыл бар. Сосын онда мердігер анықталды, жұмыстар жүргізіп жатыр. Сонымен қатар арқалық өңіріндегі Аққошқар, Үштөбе ауылдары бар. Онда да антенна саламыз, бірақ осы жаңа ғана ПСД шықты. Онда Аққошқарда 75 метрлік, ал Үштөбеде 60 метрлік. Онда ғана жаңа ғана ПСД шықты, онда жаңа ғана бюджетке береміз. Бюджеттік өтінімді беріп, сессияда сұрап аламыз. Депутаттар қолдаса, сессияда бөлінеді ақша. Онда конкурс ойнатылады. Енді бері қарай, енді Жангелдин ауданында Міржақып Дулатовтың келесі жылы тойы болады, 140 жылдығы болады. Осыған орай біз енді осы Бидай ауылында антенна саламыз. Саға ауылында фундамент құйылды, Саға, Бидай, Құмшық деген ауылдарында салатын боламыз. Осындай енді Қостанай ауданында 5 ауыл бар, мысалы Жуковка деген ауылдар бар, мысалы Қостанай ауданында Рыбны деген, Лиманны деген ауылдары, оғанда 5 ауылында 24 метрлік антенна салатын боламыз. Осындай ауылдарды атап өттім. Биыл мынау елімізде өзіңіз білес, бірқатар облыстарда су тасқыны болды. Оның ішінде осы біздің Қостанай өңірде бар. Сонда әсіресе біздің оңтүстік өңірлер, және Амангелді, Арқалық, Жангелді. Осы өңірлерде біраз бағаналар құлады. Шыны керек, интернетке айтарлықтай зақым келді. Одан кейін сіздер қандай жұмыстар жасадыңыздар ол жақта? Сәуір айында су тасқыны келгенде штаб құрылды облыс әкімімен. Сол оңтүстік өңірде іссапарда болдық. Мен жеті сайын анда болдым, Арқалық өңірінде болдым, Торғай өңірінде болдым мен өзім. Бағандар құлап қалды, электр қуаттары болған жоқ, электр қуаты, бірақ ұялы байланыс операторларымен бірігіп, уақытша дизель генераторларды қойдық, орнаттық. Төтенше жағдай басқармасы департаменті бізге де көмектесті, қайықтар берді, қайықтармен жаңа инженерлерді жеткіздік, су басып кеткен арылда тұрған жаңа ауылдарға. Су тасқын кезінде сол жаңағы оңтүстік өңіріндегі 42 ауылында мүлдем байланыс болған жоқ бір мезетте. Аудан орталығы Торғай мен Амангелді аудандарында да болған жоқ ондай кездері болды. Бірақ тез шапшан түрде генераторларды орнату арқылы, үлкен ірі-ірі генераторларды қаладан алып келдік, орнату арқылы тез шұғыл түрде орнаттық. Байланыс бүкіл жерде болды. Сонымен қатар облыс әкімі цифрлық даму министрлігімен сөйлесіп, келісімге келіп 30 комплект старлинктерді бердік. Енді дистанциялық оқыту болды ғой, жаңағы онлайн оқыту болды балалардың. Онда тез арада Starlink компанияларының құрылғыларын орнаттық мектептерге су тасқын кезінде. Қазір жағдай түзелді. Бұл жерде қазір электр қуаты бар, байланыс бар оңтүстік өңірінде. Қиындықтар болды. Ақкөл мен Ахмет ауылында кешірім өтінемін, әрине
қолайсыз жағдай болды енді. Генераторларды қойдық, ол генераторлар жанып кетті, басқа генераторларды орнаттық. Сосын жанар жағармаймен жеткізуді қиындау болды, бірақ жаңағы кесте-кесте бойынша, график бойынша қостық жаңағы байланысты. Бірақ үнемі байланыс болды, бірақ мынау Қазақ телекомның станционарлық телефондар үнемі үзілген жоқ, онда ұдайы байланыс болып тұрды, телефон арқылы сөйлесуге болар еді станционарлық, бірақ ұялы байланыс енді былай кезек-кезекпен қосып отырдық. Мынау енді бізге бақ өкілдеріне жиі келіп мынандай өтініштер түседі. Ол жаңа өзіңіз айтып отқан Амангелді ауданында жарық сөнген мезетте мысалға байланыс жаңа ол сет дейміз бір сөзбен айтқанда тіпті әлеуметтік желіге де кіре алмай қалады екен, байланыс болмай қалады. Ал бұрындары жарық сөнген кезде ондай оқиғалар тіркелмейтін болған. Осыған байланысты сіздерге бір қандай да шаралар бір нәрсе қолданып көрдіңіздер ме? Иә, білемін ол жағдайды. Ол жаңағы ірі станцияларда бұрынғы аккумуляторлар болған, Билайн, жаңағы Теле2, Кисел компаниялардың базалық станцияларда орнатылған аккумуляторлардың жаңағы тозығы жетті енді. Тозығы жетті. Біз хат жазғанбыз, ол биыл емес, енді келесі жылы қарастырамыз деп отыр ұялы байланыс операторлары. Ол электр қуаты сөнгенде бір 40 минут, 30-40 минуттай байланыс болып тұрады. Өйткені жаңа аккумуляторлар істеп тұрады. Енді ол ондың тозығы жетеді ғой, аккумулятор. Литийный аккумуляторлар енді тозығы жеткен, біз оны білеміз жағдайды. Өйткені электр қуаты сөнгеннен кейін бір-екі үш минуттан кейін сөніп қалады, иә, байланыс. Жаздық, айттық оларға, енді келесі жылы қарастырамыз деп отыр сол жағдайды. Сосын мынау сіздердің жақында өзіңіз ғана тікелей эфир арқылы халықпен кездесу өткіздіңіз ғой, сонда Арқалық қаласында бір жағымды істердің сол жаққа бір қандайдыр байланыс орнатасыздар ма, жоқ әлде интернет жылдамдығы жоғары бір нәрсе қосамыз дедіңіздер ме? Соған тоқталыңызшы, қандай ол өзі? Ол білесіздер, Арқалық қаласында үйдегі интернет бар ғой, үйдегі интернет. Соның сапасы өте төмен, шындығын айту керек. Арқалық қаласының өзінде 1200 үй бар, соның 244 ол көп қабатты үйлер. Соның бәрінде жаңағы мет дейді ғой, мыс жаңағы сым арқылы тартылған төмен сапасы интернет, үйдегі интернет сапасы төмен. Енді біз былтыр меморандум отырдық Қазақ телеком акционерлік қоғаммен отырдық. Енді биыл Қазақ телеком талшықты оптика тартады Арқалық қаласына. Биыл енді магистральді оптиканы тартады. Биыл қоспаймыз үйлерді. Биыл талшықты, магистральді талшықты оптиканы тартады. Сосын ол келесі жылы жаңағы көп қабатты үйлерді қосамыз, сосын жаңағы жеке үйлерді қосамыз. Менің бойынша, анализ бойынша 1200 үй, соның 244 көп қабатты үйлер, көп қабатты үйлер. Сол келесі қосамыз деп отырмыз. Ол жеті сайын мен бұл бағыт бойынша кеңес өткіземін жаңа Қазақ телеком операторымен. Ол өзімнің жеке бақылауында Арқалық қаласында талшықты оптика өткізу бойынша ол менің жеке бақылауымда. Соны өткіземін деп соны міндетім сол Арқалық қаласы. Өйткені өзіңіз білесіз, мен өзім куә білем, Арқалық қаласына келгенде мысалы компьютерді қосқанда да мысалы интернеттің жаңа несі төмен сапасы, бір сайтты ашсамыз жұмыс істесең өте төмен жылдамдығы. Сондықтан сол талшықты оптика өткізу керек. Осы сіздегі мәлімет бойынша жалпы облыс көлемінде қай аудан қалаларда мысалы әлеуметтік жаңа интернет желілері өте төмен Арқалық қаласынан бөлек? Бұл Арқалық қаласын айттым, мен алдында айтып өттім ғой меморандум арқылы. Бұл Арқалық бір ғана қала. Сосын Рудный қаласында талшықты оптика өте аз. Рудный қаласында өткіземіз деп отыр. 1700 үй болады, Қазақ телеком өткізейін деп отыр, ол келесі жылы болады. Сосын мынау Қостанай қаласында 33 үйге, көп қабатты үйлерге өткіземіз деп отыр. Талшықты оптика, мыстан шығып, жаңағы талшықты оптика бойынша.
Қазақтелеком осы ең соңғы 2-7 бұрын аппараттық кенесте айтылған болатын, оның башысы айтты, Қостанай, Рудный, Арқалық қаласына талшықты оптикан өткіземіз. Арғарай, келер шылдар Лисаков қаласы болады, Жітіқара қаласы болады, ол 25-26 шылдар болады. Емені. Біздің мұна қала ортағындағы мөлтек шағын аудандарда интернет желілерінің жүйесі қалай? Иә, мөлтек жаңа микрорайондар дейді ғой, Юбилейный, Береке, мөлтек аудандарда жаңа Ударник, Қонай сияқты мөлтек аудандарда интернет жаңа ұялы байланыстың сапасы төмен. Біз оны білеміз. Қандай жұмыстар атқарып жатырмыз. Қонайда өткен жылы желтоқсан айында Билайн қостық Қонайда, сосын Теле2 ұялы байланысын қостық Қонай ауылында. Оны да ары қарай жұмысын жалғастырамыз, тағы да орналастырамыз, бір станцияны орнатамыз деп ойлап отырмыз арқа Қонайда, жаңа ұялы байланыс операторымен бірігіп. Сонымен қатар Ударник ауылында осы жақын арада 2-7 ке Ударник ауылында, ол да мөлтек аудан ғой, онда іске қосамыз, Билайн қосады, 4G стандарты бойынша ұялы байланысты қосамыз, 2-7 ке қосамыз деп отырмыз. Сосын мынау Береке шағын ауданында 61 микрорайон Береке, 61 үйде орнатқанбыз, жаңа Билайн компаниясы орнатқан базалық станцияны, бірақ жоғары этажда тұратын жаңа тұрғындар радиофобия деген бар ғой, солар енді шағым жасап, жазып, өтін жасап орнатқан базалық станцияны демонтаж стендер, алпыс стандар керек емес деп демонтаж істедік. Енді Билайн компаниясы басқа көп қабатты үйде іздеп жүр, сол көп қабатты үйде орнатамыз деп отыр, жаңағы халықпен кездесіп жүр. Сонымен қатар Билайн компаниясына біз жазып жібердік. Сонымен қатар жер болса, жер учаскесін алып антенна салсын деп соны қарастырып жатыр. Бірақ өкінішке орай әлі осы Береке мөлтек ауданында интернеттің сапасы төмен. Ол жақта ұялы байланыс операторлары жұмыс жасап жатыр. Жалпы қазір мына мектеп бағдарламасын қайсысын қарасақ та олар міндетті түрде интернетті қажет етеді ғой. Сіздер де осы жыл сайын оқу уақыты жақындағанда бірқатар жұмыстарды бастап жүзеге асырасыздар. Биыл осы ағымдағы жылы қандай жұмыстар жүзеге асты? Білім басқармасымен біз бірігіп жұмыс жасаймыз. 445 мектеп бар облыста, 445 мектеп бар, соны 185 ауылында интернеттің сапасы, ауылдық мектептерде, 185 ауылдық мектепте интернеттің сапасы төмен. Өзіңіз білесіз, мемлекеттің басшысының тапсырмасы бойынша биыл 242 миллион бөлінді, 242 миллион бөлініп Starlink құрылғыларын сатып алдық. Сол 185 ауылдың 167 мектебінде, 185 мектептің 167 мектебінде жаңа Starlink құрылғыларын орнаттық. Әрине интернет сапасы жоғарылады. Егер де бұрында сол кішігірім жаңағы ауылдық мектептерде, жаңа бастауыш мектептерде, негізгі мектептерде интернеттің жылдамдығы 5 мегабит, 10 мегабит болса, 8 мегабит болса, қазір 50-60 мегабитке дейін, 100 мегабитке дейін көтерілді. Енді бұлттық күндері, ол спутникалық интернет, бұлттық күндері енді ол 40-30-50 мегабит болады, ал ашық күндері 100 мегабитке дейін барады. Бірақ ол уақытша, Starlink құрылғыларын орнату уақытша орнаттық 1-2 жылда. Бірақ Қазақтелекомға біз тапсырма бердік, Қазақтелеком акционерлік қоғамы талшықты оптика өткізу керек. Бұл міндетті түрде мектептерге. Жаңа сіз Starlink-ті уақытша орнаттық дедіңіздер, құрылғыларды. Сол жалпы қалай жүзеге асады, ол қандай нәрсе, соған тоқтаңыз, өйткені халықтың көбісі білмей жатады. Құрылғылардың енді Starlink құрылғылары ол Starlink технология,
технологиясы, оның бағасы миллион теңге жоқ. Бұл өзі, бұл өзінің құрылысы, роутер бар, станциясы бар өзінің несі, блок питаниесі бар. Ал ай сайын оның тариф төлемі 144 мың теңге. Старлинг құрылысы. Ол шетелдің құрылысы спутник арқылы жұмыс істейді. Бір айдың ішінде біз орнаттық. Осы июнь, маусым шілде айында жаңағы РЦКС деген үлкен акционер қоғамы бар. Цифрлық даму министрлігінің өзінің несі бар. Кәсіпорны. Республикалық жаңағы космоспен айналысатын, ғарышпен айналысатын РЦКС деген бар. Сол кәсіпорын арқылы шарт жасасты білім басқармасы сол кәсіпорынмен сол мердігер ретінде ұтып алды, бар орнатты. Осы ретте біздің облысымызда цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Цифрлық бағдарламасы қазір ол бағдарлама жоқ, ескіріп кеткен. Қазір ол бағдарлама жүзеге жұмыс жасамайды, ескеріп кеткен. Қазір қолы жетінде интернет деген ұлттық жоба бар. Сол арқылы міне жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бұрында әрине интернетті өткізу жаңағы мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша өткізді ғой ауылдарға. Интернет 62 ауылға өткіздік талшықты оптика алдында. Ол цифрлық жаңағы Қазақстан бағдарламасы бойынша орнатылған. Қазір қол жетімді интернет деген ұлттық жоба бар, сол арқылы жұмыс жасап жатырмыз. Енді мен интернеттің жаңағы жағдай бойынша мен айтып өттім. Енді қосымша бір хабарландыру берейін. Мынау бізде әрбір халықпен кездесуде облыс әкім барғанда аудандарға бізде бір 13 ауыл бар жаңағы шағым жасайды. Ол ауылдарда антенна бар, Билайн антеннасы бар, бірақ халық ковид кезінде мындай құрылғыларды сатып алған, репитер деген күшейткіш, усилитель деген күшейткіштер, соларды сатып алған. Олар ковид кезінде енді бәрі үйде онлайн оқытылды ғой, бәрі көбінше орнатқан. Сол жаңа күшейткіштер жаңа базалық станцияларға кедергі жасайды жаңа усилительдер, күшейткіштер. Оның қалада сатылады 20 мың, 30 мың бағасы. Соларды оны орнатқаннан кейін жаңағы сол ауылдардағы интернет ұялы байланысының сапасы өте төмен. Бұл мысалы айтатын болсам, Меңдіқара аудандағы Красная Пресня деген бар ауыл. Науырзым ауданында Буревестник деген ауыл бар. Тағы да көп ауылдар бар мысалы бізде. Сол ауылдардан шағым түседі. Әрбір шағым түседі, өтініштер түседі. Енді біз Билайнмен осы былтырдағы меморандум арқылы сөйлестік. Енді биыл Билайн компаниясы сол ауылдарда енді антенна бар ғой, ауылдың шетінде орнатылған. Сонымен қатар ауылдың ортасында қосымша антенна салайын деп жатыр. Өз қаражаты бойынша. 13 ауыл. Ол ауылдың шетінде, сосын ауылдың ортасында. Мысалы Федоров ауданында Кенарал деген ауыл бар мысалы. Онда да шағым түседі. Былай сөйлесуге болады звондауға, а бірақ мобильді интернеттің сапасы жоқ. YouTube-қа, WhatsApp-қа, әлеуметтік желіге кіре алмайсыз. Сосын енді Билайн компаниясы биыл жылдың аяғына уәдесін беріп отыр, сол 13 ауылда саламыз деп жаңағы. Аудан басшыларын бәрімен мен сөйлестім. Аудан әкімдіктеріне айттым, жер бөліп берсеңіздер уақытында, олар әкімдікте тез арада жер учаскелерін бөліп берсе, орнататын болады. Мысалы біз былтырлары Дәмді ауылы, Науырзым ауылы, Дәмді ауылында, жақын арада Ақсай ауылында болды, антенна болды, Дәмді ауылында болды. Бірақ ковид кезінде жаңа күшейткіштер көп болғандықтан Дәмді ауылында интернет болған жоқ. Сосын жаңа былтырлары Билайн антенна орнатты өз қаражат есебінен.
орнатты, сол дамдауында, қаз дамдауында ұялы байланыстың сапасы өте жақсы. Үйде әр тұрғын смарт теледидар сатып алған. Онлайн оқытады балаларын. Қаз дамдауынан ешқандай шағым түспейді. Өтінші түспейді. Ал 21-ші жылы, 22-ші жылы дамдауынан түсетін шағымдар. Жаңа сол халыққа мысалы күшейткішке байланысты қандай да бір ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жүрміз. Түсіндіріп жатырмыз, бірақ механизм жоқ, заңды механизмдерді алу, жаңағы айыппұл төлеу бойынша ондай механизмдер жоқ. Өйткені ол заңсыз кіргізілген, нелегально кіргізілген жаңағы ол теледидар құрылғысы сияқты өткізеді, сатады теледидар құрылғыларында. Скатко жақта бүкіл мынау базар жақты сатылады ол құрылғылар. Бағасы 20 мыңнан 30 мың, 40 мың бағалар құрылғылар. Билайн компаниясы 74 сомен қалай 74 ауылдық елді мекенде өз қаражаты есебінен модернизация өткіземіз деп отыр. Сомен тоже келісімге келдік. Билайн компаниясы ол сомен қатар мына аудан орталықтары. Қарабалық, Федоров аудан орталықтары. Сізге көп-көп рахмет, арнайы уақытыңызды арнап біздің студиямызға сұхбат берген үшін. Осымен мінекей біздің сұхбатымыз өз мәресіне жетті. Қадірменді көрермен, кезекші қош сау болыңыздар.